Теміржол жеке үйлердің тап іргесінен тартылған. 1950 жылдан бері аудандық архитектура басқармасы осында үй салуға рұқсат берген көрінеді. Мұнда теміржол тұйығының бар екені тұрғындарға одан келер қауіп ескерілмей қалған. Теміржолдың түбінде тұратын тұрғынның айтуынша 5-6 жылдың ішінде жүк пойызы осымен 13-ші рет құлап отыр. Ең соңғы аударылғаны осыдан 1,5 жыл бұрын. Тіпті үйлерге қарай құлап аударылған кездерде болыпты. Қораларын қиратып басып қалуға да шақ қалған көрінеді. Жерге маргарин да құлады, тұз да құлады, цемент те құлады. Құламаған зат жоқ, бұйырдан аммиак та алып өтеді. Бензин емес, аммиак деген біз өте апасымыз өтеді. 2012-де, 11-де, 9-да, 8-де, мына 13-ші рет құлады. Мен президентский аппараттан 2 рет қаталдым. Илин транспорт прокуратура қылып жіберді, транспортный прокуратура анаған жіберді. Оның үйлеріңді 66-шы қылып жасаңдар дейді. Сонда біз ана снос болады дейді. Кім үйін 66-шы қылып жасайды? Екінші теміржол стансасынан шығып кері жүріп келе жатқан 11 вагонның 7-сі арбасымен бірге рельстен шығып кетіпті. Ішіне сұйық май тиелген 64 тонналық вагон тапсырыс берген серіктестікке жету керек болған. Ал оқиға орнына жеткен бұл фирма өкілдері жауап беруден басын ала қашты. Вот сейчас все комментарии до станции Алматы-2. Я прошу, не снимай. Ал оқиғаға кінәліні білу үшін Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамына қарайтын Алматы жол бөлімі бастығының бірінші орынбасары Мұрат Шарубеков мырзаның кеңсесіне соқтық. Камера алдында ресми жауап беруден бас тартты. Дегенмен оқиғаға байланысты ақпараттарды ақтарып салды. Мұрат Шарубековтың айтуынша пойыз жүретін жолайрықтар дұрыс емес, ал жол ырысты вагон жөнде өндірісіне қарайтын көрінеді. Бұл жағдай жеке қолдарға бөлшек-бөлшек кеткен стратегиялық нысан темір жолдың көп қойшының қолынан арам өлетін қойдың керін келтіріп тұрғанын байқатса керек. Бетәлі Меймеш, Жәнібек Беймағанбетов, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.